шамалған станциясындағы жол көлік оқиғасы кезінде поездің жылдамдығы шамамен сағатына 97 шақырым болды Машине өткелге 500 метр қалғанда тежегішті басты бірақ ол поездің толық тоқтауына жеткіліксіз еді салдарынан соққы кезінде оның жылдамдығы сағатына 55 шақырымды құрады бұл жөнде индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі роман скляр мәлімдеді елордадағы арнайы баспасөз мәслихатында ведомства басшысы шлагбаумның төмен түспеуін өткелге автобусы шығып кету мен түсіндірді оқиғаның нақты мән жайын енді арнайы құрылған комиссия анықтайды при скорости поезда 97 семь километров в час Поездың толық тоқтау үшін кемінде жеті метр аралықта тежегіш басылуы керек сондықтан бұл жағдайда апаттан қашу мүмкін болмады айта кету керек өткел жолды бөгейтін арнайы құрылғымен мен және бағдаршаммен қамтылған яғни барлық талапқа сай сәйкесінше пойыз екі мың төрт жүз жақындағанда автоматты түрде дабыл қосылып бағдаршамның қызыл түсі жанды ал шлагбаумның түспеуі алдын ала мәліметтер бойынша өткелге автобустың шығып кетуіне байланысты соңғы жылдар елімізде дәл осындай жағдайлар жиілей түскен және оның басын бөлігінде көлік жүргізушілері кінәлі деп танылады осыған байланысты енді ішкі істер министрлігі жауапкершілікті күшейтуді жоспарлап отыр ал шамалғандағы жол көлік оқиғасына байланысты қазір екі қылмысық іс қозғалған как получилось что автобус оказался за оградой қазір оқиға орны тыңғылықты тексеріліп автобустың қалай өткен ортасында тұрып қалғаны анықталып жатыр көліктің өзі сараптамаға жіберілді ал тепловоз алматы бір станциясында тұр осы оқиға байланысты 344 және 345-ші баптар бойынша қылмыстық іс қозғалды